Ассаляму алейкум, құрметті жамағат. Бүгінгі тақырыбымыз ғылымға қатысты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Мен хараджа фи талабил ильм, фахуа фи сабилиллахи хатта ярджиа". Кімде кім ғылым іздеп жолға шығатын болса, ол қайтып келгенге дейін Алла жолында деген. Демек, ол адам сауапқа, жақсылыққа кенеліп жатыр деген сөз. Осы көретініміз тағы бір хадис келеді: «Әл-әлму фаридатун аля күлли муслимин ва муслиматин». Әрбір мұсылман ер кісіге де, әйел кісіге де ғылым үйрену парыз деген. Осы хадисті түсіндірген уақытта имам Ғазали айтады: елдің барлығы да тәпсірші болып, елдің бәрі хадисші болып кетуі ол міндеттемесе керек. Яғни баршамыз жаппай арабша біліп кетуіміз деген нәрсе. Бірақ әрбір мұсылманға парыз етілген нәрсе өзіне міндет болған нәрселерін білуі дейді. Мысалға, мұсылман адамның дәрет алатын болса, сол дәреттің парызы қайсы, қандай нәрседен дәрет бұзылып кетеді, намазды қалай оқиды, қанша нәрсесі парыз, қанша нәрсе уәжіп екені, қайсын толық тұрса намаз толық болады, қайсынан намаз бұзылып кетеді. Осыларын біліп алуы, яғни қысқаша айтқанда, мұсылман адамның 40 парызын білуі бұл міндетті екен. Өйткені негізгі адамның, әрбір мұсылманның білуі керек болған нәрселер екен. Қазіргі уақытта Аллаға шүкір, мінекей мешіттерімізде де сабақтар беріліп жатыр. Бұл нәрселерімізді үйреніп алуымыз әрбірімізге парыз, міндетті болып есептеледі екен. Ал енді тереңнен оқимын, үйренемін дейтін болса, ол әрине адамның өз үшін үлкен бір зейнеті, өз үшін бір әсемдік болады, берекесі болады әрине. Ал бірақ негізгі нәрсені үйренуі парыздардан екен. Алла тағала баршамыздың ниетімізді қабыл етсін.